Байқадыңыздар ма? Адамға идея бір сәтке тынышталып, демалған кезде келеді. Төсекте жатқанда, қараңғыда, тыныштықта сан түрлі жоспарлар, сан түрлі идеялар миымызға сап ете қалады. Жалпы менің өмірім осы идеялардың толассыз ағыны сияқты. Гэллапта бірінші талантым бұл идея. Миым тоқтаусыз бірдеңелер шығарып жатады. Бір жағынан бұл жақсы, бірақ екінші жағынан бұл үлкен жүк. Біз солай ойланып жатқан кезде, идеялар келіп жатқан кезде, оны ұмытып қалу мүмкін емес сияқты көрінеді. Таңертең, ертең сол бойынша жұмыс жасаймын деп ойлаймыз. Бірақ ол мүлде басқаша болады. Бірақ таңертең оянасың, ештеңе жоқ. Осылай қаншама мықты идеялар ғайып болды екен. Идеялар көп, оның келуі де оңай, бірақ оны жоғалтып алу одан да оңай. Сондықтан соңғы 2 жылда мен жаңа бір әдетке үйрендім. Қандай ой келсе де, идея келсе де, бірден оны жазып алу. Заметка болсын, аудио болсын, диктофон болсын, блокнотқа әйтеуір бір түртіп қою. Өте қарапайым дүние сияқты көрінеді. Бірақ бұны көпшілігіміз істемейміз. Дәл осы әдетім мен үшін үлкен бір серпіліс болды. Идеялар тыныштықты жақсы көреді. Бірақ оларды тек уақытында ұстап қалсаң ғана ол шындыққа айналады.